Ассаламу алейкум, ағайын, қайырлы түн, қазақ елі. Хабар арнасын тікелей эфирде ұйқым келмейді, ал бүгінгі біздің қонағымыз Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, педагогика ғылымдарының кандидаты, Павлодар облысы, Баянауыл ауданының құрметті азаматы, әнші, актриса Меруерт Түсіпбаева. Не деген нәзіктік, не деген еркелік. Деп қалдық қой бәріміз. Привет, деп кәнді. Қалайсыз? Рахмет. Қош келдіңіз, Меруерт ханым. Рахмет. Біздің ақпарат бойынша сіз таңғы бағдарламаларды ұнатпайсыз. Сол үшін біз сізді түнге шақырдық. Қалайсыз? Өте күшті. Өз хан тұрма. Көңіл күйім тамаша, бірақ ұйқым қанбады, өйткені таңғы 6-да ұштым Алматыдан. Бірақ болады. Жақсы. Рахмет. Бақыт құс пен ба? Иә, бақыт құс келді. Деп ұшып кеттім. Бақыт құсымен ұшып келген Меруерт Түсіпбаева бүгін бізде қонақта. Қадірмен телекөрермен, сұрақтарыңыз болса, мархабат, тікелей эфирдеміз. Төменде көрсетілген номерге хабарласыңыздар, сұрақты жолдай отырыңыздар. Ал ең үздік сұрақ қойған көрерменге біздің тараптан әлбетте сый сияпат бар. Енді көп жерде сіздің атақ абыройыңызды, дәрежеңізді айтып жатса, көзіңізді немесе құлағыңызды жабасыз. Неге? Мен ойлайым, адам мейлінше қарапайым болу керек. Негізі жаңағы қазіргі уақытта адамдар көп психологтарға жүгінеді ғой. Шынын айтсам, менің ата-анам мені басып өсірді. Сен жамансың, сен әдемі емессің, сен жалқаусың. Солай өсірді мені ата-анам, шынын айтсам. Мені ата-анам ешқашан өнер адам болғанды қаламады. Сол үшін бәлкім дәл қазір уақытта мен өзім ана болғандықтан мен балама басқаша тәрбие бердім. Сен мықтысың, сен білесің, сенің қолыңдан барлығы келеді. Содан кейін ең қазіргі уақытта мен балам айтам, балам, наслаждайся жизнью, өмірден ләззат ал. Өйткені сен қазір жассың, ертең үйленесің, мойныңа хамут мінеді, бала шаға деген сияқты. Сол үшін дәл қазіргі уақытта саяхатта, балам, бақытты бол, мен сені жақсы көремін деген сияқты балам шетелде, сол үшін мен сондай хабарлама беремін. Менің ата-анам маған ешқашан айтпаған, мен сені жақсы көремін, сен сұлусың деп. Мен негізі сұлу екенімді білмеппін ешқашан. Қазіргі уақытта қимай сені барам деген бейнеклипті қарасам, қанша жыл өтті? 96 жылы шыққан бейнеклип. Иә. Сол кезде мен ойлаймын, мен сондай сұлу болыппын ғой. Ашаматай отдыхает, Айдана Медена отдыхает, деп сөйтіп ойлаймын екен. Бірақ ешқашан менің ата-анам маған, сен сұлусың, сен көркемсің, сен таланттысың деп айтпаған. Менің ата-анам солай. Ол советтік тәрбие. Советтік тәрбие қызға қырық үйін тыю дейді. Енді ол кісілер сондай советтік тәрбиеде андай барлығымызды неде ұстады ғой, бір қалыпта ұстады ғой. Шектеу көп болды. Иә, шектеу көп болды. Меруерт ханым, айтыңызшы, сіз мақтауды жақсы көресіз бе? Және осы атақ абыройға лайықтымын деп есептейсіз бе өзіңіз? Мен білмеймін, атаққа абыройға лайықтымын ба, лайықты емеспін ба, бірақ мен мақтауды жақсы көрмеймін. Содан кейін мен өзімді телевизордан көргенде, ойбай, ужасно, я такая толстая, капец, деп анандай, деп. Мен анан, сондай менде анандай, ылғи, ол ойлаймын жаңаға, негізі баланы тәрбиелегенде, сен жақсысың, сен мықтысың, сен сұлусың, сен таланттысың деп баланы жебеп өсіру керекен. Ал егер баланы, қалай айтсам, қолына дым келмейді, асықпа, бүйтпе, сөйтпе, ана дұрыс емес, мұна дұрыс емес дей берсеңіз. Да, олай істеме, жаңағы сенікі дұрыс емес, солай өсірсе, бәлкім сол жаңағы. Сондықтан шығар мені ана біреулерім асырап мақтаса мен. Сізді енді біз мақтамаймыз, біз ақиқатын айтып отырмыз, иә? Рахмет. Атақ абыройыңыз қалай бар, солай айтып отырмыз. Жансерік, сен ең маңыздысын ұмытып кеттің. Негізі бұл кісінің ең мықты марапатының бірі жігіттердің жүрегін жаулаған. Сондай атақ абыроймен айту керек та. Дауысы да, өзі де сондай сұлу, өзгермейтін, қартаймайтын. Рахмет. Ешқашан. Рахмет.
Меруерт Түсіпбаева деп айту керек еді да. Красавица. Красавица деп айту керек еді. Сұлу. Рахмет. Бәрі отдыхает деп ше жаңа. Рахмет. Өзі айтты ғой, бәрі отдыхает деп. Семіздік туралы мен енді жаңағы сіздің негізі таңғалып отырмын да. Семіздік жаңағы айтып отқаныңыз, мен өзімді толық біткен, ешқашан сіздің толық түріңізді көрмеппіз біз. Иә? Иә, мен өзім айтып отырмын 96 жыл деп атсыз да, біз мен өзім 6-дамын ол кезде. Содан бері көріп келатырмыз сізді. Сізді сол кезден қалай көрдік, әлі солайсыз, ештеңе өзгермеген. Мен ол кезде 40 2 килограмм болған. Қазір мен 50 килограммнан асып кеттім. Ойбай, 2 килограмм болған. 2 болып кеттіңіз ба? Қазір диета ұстау керек қой. Иә. Кеше диета кезіп келген мына жерде. Ол өзін семіздім деп отқан жоқ. Іздейін деп отыр ол берін ол. Мен ылғи кімге тисемін ғой. Жасланға. Жасланға ылғи тисемін. Көргенге ылғи шымшимын. Шымшитын жері көп қой. Ылғи шымшимын, сосын мен оған айтам, у тебя вероятно гепатоз печени, Дим. Сіз көріп келдіңіз ғой, біржан, білесіз ғой. Көріп кел демекші, әлеуметтік желіде парақшаңыздан көріп қалдық, отпен қамшымен үйді артық адамдардан тазалап жүрмін дейсіз. Мен тазалаған жоқпын, адам келіп тазалады. Адам келіп тазалады. Демек өміріңізде артық адамдар көбейіп кетті ма? Неге ондай адам болады? Білмеймін ғой енді. Қамшымен тазалайды дейді. Ол кісі келді, үйді тазалады. Мен негізі ондай мындай нәрсеге сенбеймін. Неге кіргіздіңіз енді? Просто қамшысы күшті болды. Солай болды енді. Бір солай өмірімде бірінші рет істегім келді. Солай ол кісі тазалады да маған айтты ғой, бүйтіп сіздің өміріңізден артық адамдар кететін болады деді да. Деп отыра бердім енді. Аса сенбеймін негізі. Сенбеймін аса. Аса сенбейсіз. Бірақ келгеннен кейін табалдырықтан аттатып сөйлеп атқасын үндемей отыра бердім. Көңілін қалдырмадыңыз. Иә. Содан кейін артық адамдар кетті ма? Ол кеше ғана тазартқан. Кішейін күтейік, бір жылдан кейін айтамын. Артық адамды білмеймін, бірақ түннің ортасында тамақ істеп күтіп алатын адам пайда болыпты дейді. Жоқ, ол адам көптен бар, ол біраз уақыт өтті, бірақ мен енді өзімнің жеке өмірімді жарнамалап мен жарнамадан кейін айтайық иә соны. Керек емес сияқты. Айтып керек емес па? Жақсы, айта беріңіз. Жақсы онда. Андай жарнамаға деген күшті деп дайындалып енді адам, мен ойлаймын, жеке басының өзінің жеке басының өмірі ғой. Жеке өмірді ортақ талқыға қоғамға салғыңыз келмейді. Сіздің өміріңізде жеке өмірдегі азамат бар? Әрине бар. Шүкір, мен жалғыз емеспін. Жалғыз емессіз? Жоқ.